Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Трипл Джи. Міне, бүгін біз мына подписчигімнің тапсырмасын орындайтын боламыз. Енді келесіде бан бермесе енді, ал ендеше. Техника такого уровня на меня не Жақсы, достар, ең алдымен факториге түсіндіріп жіберемін, өйткені ол жақта адамдардың болса, оңай болады. Ал ендеше біз факториге ұшып бара жатырмыз деген, иә, ұшып бара жатырмық, еще тақтаймен. Негізінде ертерек көрінуі мүмкін, әрине. Жалпы, достар, міне, қараңыздар, сіздер үшін, подписчиктерім үшін. Ал енді факторидің үстіне түсеміз, сол кезде бәрі изи пизи, тағы да басқа заттар болады. Достар, мына жақпен барайық ең алдымен. Так, көрейік, достар, көрейік, до конца, до конца просто. Ал енді, достар, қараймыз, че-то достықты қабылдамай отыр. Ендеше барлығын талқан шығарамыз, достар. Міне, достар, үш қой қылып қойдым кәдімгідей. Че-то, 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 ай, сет өлтіріп тастады. Айтып қояйын, атып тастады уже. А, жоқ, давай, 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 мынаны атып тастауым керек еді. Мынаны, мынаны бүйтіп ұрып, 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 сосын заттық біз құрсын. Кеттік, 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 достар. Ай бай, мына адамды талқан шығарып тастаймын қазір. Так, так, уах, ох, достар, көрдіңіздер ғой, қолында еще Томпсон мен мына юмпик, сонымен ата алмай отыр ғой, достар, көрдіңіздер ғой, ұят негізінен. Ал ендеше, достар, ал ендеше, достар, міне, алдарында отыр. Так. Сонымен, сіздермен болған мен, Трипл Джей. Хош, саламатта болыңыздар.